Так, бүгінгі балық ұстаған жетіп қалар осы екі балық. Хотя түскендері осы-ақ екі балық қана, но жетеді маған екі балық. Но мына жақта аттар толып жүр, сол аттарды сойып жемесек болмай кетті ғой. Жарайды енді. Үйге барайық біз жайлап. Так, түсінбедім, бұл жерде не болып жатыр? Так, иә, айта беріңіз. Саламатсың ба? Дулат деген сен ба? Иә, Дулат деген мен. Айта беріңіздер. Короче, сен көршің жоғалып кеткенін білесің ба сен? Көршім? Мына көршім ба? Иә, иә, сол көршім. Короче, жоғалғанына 5 күн болыпты. Маған қазір ғана жәндегі жедел айтты. Е, жедел, қумашы қаяқтың жоғалғаны? Қазір көріп қайтайыншы мен қазір. Так, түсінбедім, бұл жерде не болып жатыр? Ё-моё, шынымен жоғалып кеткен ба? Иә, көріп тұрған жоқсың ба жоғалғанын? Бар ана жаққа. Жарайды енді. Так, түсініп тұрған жоқпын. Мен, короче, Дулат, сен көргеніне соңғы рет қанша күн болды? Менің көргеніме, так, 5 күн болса, онда алдыңғы апта көргем, иә, алдыңғы апта көргем. Ол саған не жайлы айтады? Маған ештеңе айтпайды. Как обычно, күнде сәлем, сәлем деп амандасамыз, болды, одан басқа сөйлеспейміз вообще біз, мен көршім болса да. Короче, сен көршің жоғалған 5 күн болған. Иә, мен біліп тұрмын ғой, сен 5 күн жоғалғанын. Енді айта берсеңіздерші, енді не істесек болады, не істейміз ал? Короче, бізге хабарландыру тарату керек. Немесе 5 күннен кейін ана жедел табылмайтын болса, біз қайтадан ораламыз. Сіздер сонда іздемейсіздер ма? Е, сендер іздеп болғаннан кейін таппасыңдар, біз келеміз деп тұрық қой. Жарайды енді. Е, жедел сен уайымдама, мен табуға тырысам. Қазір үйге кіріп шығайын, одан кейін мен өзім ақырындап өзім іздеймін ғой. Жаңа, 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 тез шықшы. Так, жарайды, жарайды, давай. Так, есік құлыптап қояйық. Бәріңе сәлем достар, сізбен короче Дулат. Достар, бүгінгі видеода біз көріп тұрғандарыңыздай осындай, анау полициялар жедел жоғалып кетті дейді, көршім жоғалып кетті дейді, түсініп тұрған жоқпын мен вообще достар. Ну қазір сандыққа балықтарым сала салайын, балықтарым осы бүгінгі балықтарым жетті. Осындай жемчуг алайын ба, керек емес, короче. Так, бізге қылыш керек. Бір не жоғалып кетті дейді достар. Қалайша достар, мен түсініп тұрған жоқпын. Мына көршім қараңыздар. Нере жеделдер көбейіп кетті достар, қараңыздар, нере жеделдер толып жүр. Так, мына жерде есік, терезесі бәрін жауып тастаған. Қазір онда мен қазір заттарым бәрін дайындап, киімді, жоқ, киім жоқ менде. Ой, құдайға шүкір. Так, менде не бар? Менде алтын бірдеңелер бар екен. Мына қазір керек заттардың бәрін алып алайын, одан кейін видеоны жалғастырамын. Так, все болды, заттардың бәрін жинап болдым. Енді далаға шығып жедел іздестіру бастау керек бізге. Так, полициялар кетіп қапты. Так, достар, сіздер видеоны жалғастырмастан бұрын арна тіркеліп, лайк басып и, короче, комментарий жазып отырыңыздар. Өте кереметтей комментарий жазсаңыздар, мен видео шығаруға ат салсам десең де, достар. Ой, достар, біз видеоны жалғастырайық енді. Қазір сіздерге бәрін көрсетейін. Мына жеделдер қараңыздар, мына жақта жеделдер что-то. Мына қараңыздар, мына есік құлып жауып тастаған, қараңыздар, мына ашылмайды достар. Мына қазір біз соңында ашып көретін боламыз енді. Е, что там жедел, не әңгіме естіп, не жаңалық естіп? Естімедім ба не? Е, ойнап айтамын, естідім ғой әшейін, айтып жатырмын. Так, қараңыздар, че за мынаның бәрін жауып тастаған ба? Түсініп тұрған жоқпын достар, қараңыздар. Еще мынандай полиция мынандай қойып тастапты. Мына жерге жедел деген жиналып қалыпты, барсаңдаршы, шынсыңдар ма, не алып жүрсіңдер бұл жақта? Қазір сендер жоғалып кетулерің мүмкін. Е, қумашы, Дулат. Ё-моё, қумасаң қума, ё-моё, қазір саған айтып жатсам жынды екен ғой. Так, достар, бірінші біз қазір шахтаға, ойбай, құлап келе жаттық қой. Бірінші біз шахтаға барып қайтайықшы, мүмкін шахтаның ішінде, жеделдер болуы мүмкін. Енді қазір бәрін көріп қайтуымыз керек біз, достар. Не болса да жайлап түсейік енді, бісміллә деп. Бірдеңе алдымыздан шығып қалмасын, достар. Так, жедел. Жедел. Жоқ, жеделдің дауысы шықпайды, достар. Ну, жоқ, жоқ, достар. Чё-то жедел дауысы шықпайды. Алло. Мұнда кім бар? Чё-то ешкім дауыс шығып тұрған жоқ, достар. Мына дала ғой, достар. Болды, уже ары қарай дала. Түк жоқ, достар, қараңыздар. Ауылда, ана жаққа қалып кетті па ауыл деген, ё-моё. Давай, достар, мына кішкене орман жақты кішкене аралап қайтайық. Одан соң үйдің есігін сындырып кіреміз. Так, жедел. Е, чё-то жедел жоқ қой, достар. Түсініп тұрған жоқпын мен. Ё-моё, қаяқта жеделдер? Ой, ё-моё, бұл жедел қайда кетті екен? Маған қызық болып тұрған ай. Так, достар, онда біз, достар, видеоны жалғастырмастан бұрын сіздер арна тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Мен қазір, ой, құлап кете жаздадық қой, достар. Так, сіздерге айтып жатып құлайын деп қалдық қой. Короче, жедел, мен қазір осы есікті Талқандап кіретін боламын. Сенің көзінше, короче, жүзіп барып көресің ба? Е, қумашы, қорқамын мен. Е, жарайды, қорықсаң қорқа берші. Қуады екенсің да, неден қорқасың? Е, ана жаққа барыңдар, е, мен қазір есікті ашып бұзып кіремін ішін. Е, бұзсаң бұза бер, бізге бәрі. Жарайды да. Так, достар, сіздер арна тіркеліп отырыңыздар, мен давай есікті ашып лайк басып отырыңыздар. Мен есік сындырып дайынмын ал. Хоп, хоп. Все? Е, чё за? Чё за төсек мынау, достар? Чё за? Ема, достар, чё за люк мынау? Так, так, есік жауып қоя салайық қазірге. Есік ашып тұрсын, бірақ, ё-моё, достар, қорқынышты мына, үстіне бірдеңе түспесін. Так, бізге мынаның үстіне шығатын не бірдеңе керек болып тұр, достар. Так, немен шықсақ, мынаның үстіне бізге шығатын саты керек болып тұр. Сатыны қазір үйде болса, сатын алып қайта салайын. Үйде саты бар ма екен? Қазір көріп жүрмін, үйде саты бар ма екен, жоқ па екен? Так, менде саты жоқ что-то. Так, ағаш бар ма хотя бы, ағаш? О, ағаш бар екен, достар. Так, енді бізге верстак керек болып тұр. Так, верстак керек. Мына жаққа жедел кіріп кетпесін, ё-моё, жедел кіріп кетсе, таппай қаламын жеделді. Так, сонда, достар, сіздер қай жақта деп ойлайсыздар жеделді? Анау жедел қайда кетіп қалды деп ойлайсыздар? Мүмкін қалаға көшіп кетті ме екен? Маған қызық болып тұрған, достар. Так, охо, осы маған 40 не жетеді енді. Все, маған осы 6 лестница жетеді. 6 лестницаны былай қояйық. Аха, достар. Так, давай. Ал сіздер лайк басып тіркеліп отырыңыздар, достар. Так, давай шығып көрейік. Ойбай, ё-моё. Ух, көрдіңіздер ме, достар? Не мынау? Адам ба мынау, достар? Ебай. Фу, достар. Шошып кеттік қой, ё-моё, давай жайлап шығайық енді. Ух. Ё-мать, достар, мына тағы бір адам жатыр. Чё за сандықтар, достар, мына жер? Қан болып отыр. Так, мен директор, достар, полиция шақыруым керекпін, полиция. Так, ё-моё, кіріп көрдік қой, достар. Ух, ё-моё. Жүрегім ұшып кете жаздады. Е, жедел. Короче, ананың үстінде адам өліп жатыр. Барып көрсей сен. Оңай қандай адам өліп жатыр. Білмеймін, барып көресің. Так. Ух, ё-моё. Так, енді біз полиция шақырып қояйық онда. Жайлап, так, так. Осындай үйге, иә. Все, все, все. Так, полиция шақырып қойдым. Енді полицияны күтетін боламыз. Ал, достар, бүгінгі видео ұнаса, лайк және подписка. Бүгінгі видео аяқталды. И давайте, достар, арнаға тіркеліп отырыңыздар.